Номері 7-ші дәріс. Тақырыбы – жүктеу есебін шешу. Тақырыптың негізгі жоспары – бірінші – бинарлық жүктеу. Екінші – бинарлық жүктеуіштің сипаттамалары. Үшінші – байыс жүктеуіші. Бинарлық жүктеу. Жүктеу есебінің ресми қойылымы. X – объектілер сипаттамаларының жиынтығы. Y – класс номерлерінің ақырғы жиынтығы болсын. Белгісіз мақсатты тәуелділік бар. Ол мына Y бейнеленуі. Оның мәні тек X, M ақырғы оқу іріктемесінің объектілерінде белгілі. X ерікті объектіні жүктеуге қабілетті A алгоритмін құру қажет. Y-тің модулі 2-ке тең болғанда мұндай жүктеу бинарлық деп аталады. Себебі бізде шығысында тек 2 нұсқа ғана бар. Қарапайымдылық үшін Y 0 мен 1-ді қабылдайды деп есептейміз. Себебі бинарлық жүктеудің кез келген есебін осыған келтіруге болады. Әдетте объектінің классқа көрсетуінің нәтижесі нақты сан болып табылады. Және егер ол берілген шектен жоғары болса, онда объект позитивті ретінде жіктеледі және оның классы 1-ге тең болады. Бинарлық жүктеуіштің түйіндесушілік кестесі. Көріну нәтижесінде алынған объектінің болжамды классы нақты классқа сәйкес келуі немесе келмеуі мүмкін. Барлығы 4 нұсқа. Бұл кестемен өте көрнекті көрсетіледі. Ол кесте мына жерде көрсетілген. Позитивтік true positive бір нұсқасы true positive, екінші нұсқасы false positive 1-ден 0 болады. False negative 0-де 1 және true negative 4 нұсқасы бар. Келесі белгілерді пайдаланамыз. TP осы іріктеудегі true positive нәтижелер саны. TN осы іріктеудегі true negative нәтижелер саны. FP осы іріктеудегі false позитив нәтижелер саны және FN осы іріктеудегі false негатив нәтижелер саны. Бинарлық жіктеуіштің сипаттамалары. Дұрыс жауаптар үлесі. Accuracy. Жіктеудің ең қарапайым бағасы мынандай өрнек түрінде көрсетілген. Шын мәнінде бұл кластың дұрыс болжануының ықтималдылығы. Мысалы, егер біз есалаңды ұстасақ, accuracy дұрыс диагноздардың үлесін көрсетеді. Көп кластық жіктеу үшін жұмыс істейді. Кластардың бірінде жоғары априорлық ықтималдықта нашар жұмыс істейді. Бұл жағдайда константалық болжам accuracy осы априорлық ықтималдыққа тең жоғарғы мәнін бере алады. Дәлдік precision. Болжанған позитивті объектілердің қайсысы шын мәнінде позитивті болғанын көрсетеді. Оның өрнек мына жерде көрсетілген. Толымдылық, recall. Нақты позитивті объектілердің жалпы санының қаншасы позитивті класс ретінде болжалды екенін көрсетеді. Ол мына өрнек түрінде көрсетілген. Бұл X сипаттама кез келген бинарлық классификатор үшін негізгі болып табылады. Сипаттамалардың қайсысы маңызды, барлығы есепке байланысты. Мысалы, егер біз мектептік іздеу жүйесін жасағымыз келсе, онда біздің мүддемізде шығарудан балаға арналмаған контентті алып тастайтын болады. Және мұнда дәлдіктен көрі толымдылық әлдеқайда маңызды. Аты бойынша жынысты анықтау жағдайында бізге толыққа қарағанда дәлдік өте қызықты. F өлшемі, F мезе. Дәлдігі мен толықтығы бойынша бір мезгілде баға беруге мүмкіндік беретін сипаттама. Ол мына өрнек түрінде келтірілген. Альфа коэффициент дәлдік пен толықтық таразысының ара қатынасын анықтайды. Альфа 0,15-ке тең болған кезде F өлшемі екі сипаттамаға бірдей салмақ береді. Мұндай F өлшемі теңгестірілген деп аталады және F1 мына өрнек түрінде анықталады. False
Pozitif rey nakti kelengsiz obyektlerinin jalpı sanının bolzangandarının kanşası dürüst bolmağanın kürsetedi. Ol mına türdegi örnek türünde esepteledi. ROC qıysıq. ROC qıysıq binarlıq jüktewdiñ sapasın bağalauğa mümkinlik beretin grafik. Grafik şegin özgertken kezde TPR tolıqtıq FPR'den tәуелділігін көрсетеді. 0 нүктесінде шегі минималды. Дәл сол сияқты TPR де және FPR де минималды болады. Жүктеу үшін тамаша жағдай 0 және 1 нүкте арқылы графиктің өтуі болып табылады. Әлбетте бұл функцияның графигі әрқашан біркелкі кемімейді. Ол график мына жерде көрсетілген. AUC бұл термин график астындағы аудан. ROC қисықтық сандық сипаттамасын береді. Неғұрлым көп болса, соғұрлым жақсы. AUC жіктеуіш кездейсоқ таңдалған негативтік объектіге қарағанда кездейсоқ таңдалған позитивтік объектіге көп мән меншіктейтін ықтималдылыққа балама. Сондықтан әдетте негативтікке қарағанда позитивтік класына жоғары баға қойылады. AUC 0.5-ке тең болғанда бұл жіктеуіш кездейсоқтыққа тең. Ол мына жерде графикте қызыл түрмен көрсетілген. Егер AUC 0.5-тен кіші болса, онда берілетін мәндерді жіктеуішпен ауыстыруға болады. Мына графикте 3 мән бойынша көрсетілген 0.5-ке тең болған кезде мына жасыл түрдегі график. Ал 0.94-ке тең болғанда көк түстегі график түрінде көрсетілген. Байыс жіктеуші. Жіктеу есептерін шешудің кең таралған әдістерінің бірі кластың апостериор ықтималдығы максималдандырылатын байыстық тәсіл болып табылады. Бұл жағдайда шешуші ереже түрі мынандай түрде болады. Ол мына жерде келтірілген. Алайда көп жағдайда біз P ықтималдығын таба алмаймыз. Өйткені X объектісі оқыту таңдауында мүлдем жоқ. Байыс теоремасы бойынша шешуші ережені қайта жазуға болады. Ол мына жерде келтірілген. Ро шарттық тығыздық үшін жақындауды табу әлде қайда оңай. Алайда X кеңістігінің үлкен өлшемі бар болған кезде өте күрделі. Мәндері X біріншіден бастап X n-ге тең X объектісі n F бірінші X-тен функциядан бастап fn-чи x-ке тең белгілік функциялармен сипатталсын. Біз объектіні және оның белгілік сипаттамасын анықтаймыз. Бұл функциялардың мәндері тәуелсіз кездейсоқ шамалар болып табылады деп болжаймыз. Бұл жағдайда біз шешуші ережеге келеміз. Ол мынандай өрнек түрінде көрсетілген. Бұл жіктеуіш аңғал байыстық деп аталады. Оны оқыту үшін P класының априорлық ықтималдығын және ро шартты тығыздығын бағалау қажет. X n-ші L оқыту үлгісі L X1-ден XL объектісінен құралсын. Олардың әрқайсысы X жиынышы түрі бар. X жиынышы объектісіндегі мақсатты функцияның мәнін Y жиынышы арқылы белгілейміз. Өйткені кеңістік Y жіктеу есептерінде ақырғы болып табылады. Y қасыншы класының априорлық ықтималдылығы оның жиілігімен бағалауға болады. Оның мәні мына жерде келтірілген. F инші белгілерінің әрбір X инші соңғы жиында мәндерді қабылдайтын болсын. Бұл жағдайда P шарты ықтималдығын C жиіліктер негізінде бағалауға болады.
Ең қарапайым формула мына жерде келтірілген. Мұнда P шартты ықтималдылығы C плюс альфа шамасына пропорционалды болады. Мұнда альфа ықтималдықтың нөлдік мәндерін болдырмау үшін қосылатын қандайда бір оң сан. Альфа нақты мәні бойынша пайымдаулардан таңдалады. Бұдан ары альфаны бірге тең деп есептейміз. Қорытындылай келе, бұл дәрісте жүктеу есебінің қойылымы, бинарлық жүктеу түсінігі, бинарлық жүктеуіштің сипаттамалары, сондай-ақ бинарлық жүктеуіштің сапасын бағалайтын график туралы баяндалды. Сондай-ақ байыс жүктеуіші туралы мағлұмат берілді. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.